Бірінші қыркүйектен бастап Еуроодақта автокөлік қозғалтқыштарының қанша көлемде зиянды қалдық шығаратыны міндетті түрде тексеріледі деп жазады BBC. Бұған дейінгі тестілер көліктердің көмір қышқыл газы мен азот қышқылы сонымен қатар қанша жанармай жағатыны зертхана жағдайында анықталып толықтырылды. Көлікпен қоршаған орта саласының британдық маманы Грег Арчер жаңа бастаманың қалай іске асырылатыны туралы былай дейді. Түтін шығатын құбырға арнайы тетік орнатылады. Кейін автокөлік ашық жолға шығарылып, түтін құрамындағы зиянды заттардың деңгейі анықталады. Дегенмен автокөліктерді кімнің тексеретіні және нәтижелердің қалай бекітілетіні нақтыланып, анықталуы керек, дейді Грег Арчер. Бұл өзгеріске 2015 жылы Volkswagen концернімен арадағы дау түрткі болыпты. Сол кезде неміс концерні дизельді қозғалтқыштарда ауаға шығарылатын лас қалдықтардың көлемін азайтып көрсететін бағдарлама орнатқанын мойындаған еді. Мьянмадағы жағдайдан бас сауғалаған 120 мыңнан астам рохинджа соңғы 2 аптада Бангладешке паналап барыпты. Бұл лаң Біріккен ұлттар ұйымын алаңдатып отыр, деп жазады Guardian газеті. Басылым тілшісі Майкл Сейфидің жазуынша, гуманитарлық апат орын алуы әбден мүмкін. Өйткені рохинджаларға азық-түлік апармақ болған ұйымның гуманитарлық агенттіктерінің жолына тосқауыл қойылыпты. Рохинджалардың қайғысы туралы репортаждар легі бейбіт тұрғындарды қатты толқытты. Қазір мыңдаған рохинджалық босқын Бангладештің Читтагонг қаласында тексеруден өтіп, дәрігерлік көмек алып жатыр. Түркия президенті Реджеп Тайып Ердоған бұл зорлық-зомбылықты қатаң сынға алып, босқындарды паналатқан Бангладешке өтемақы төлеуге дайын екендігінде жеткізді. Улы жұмыртқалардың лаңы. Бүгінде құрамынан токсинді заттар табылған жұмыртқалар 40-қа тарта мемлекетке тарап үлгерген. Жағдайдың мәземестігін Еуропалық одақ елдерінің ауыл шаруашылығы министрлері де мойындап отыр. Осыдан бір жыл бұрын Нидерландыдағы құс фермаларына зиянкестерді улаған фипронил инсектициді берілген екен. Содан бері зиянды затқа айналған жұмыртқа Еуропалық одақтың 24 еліне тарап үлгерген. Голландия мен Бельгия билігі инсектицидтің қайдан таралған тексере келе бар бәленің Нидерландыдағы тазартқыш заттарды жеткізушіден шыққанын анықтады. Өткен айда Чик Френд клинингтік компаниясын басқарған екі голландиялық тұтқынға алынды, деп жазады Рейтер. Сарапшылар фипронилмен бүлінген жұмыртқалар адам денсаулығы үшін тікелей қауіп төндірмегенімен токсиндердің ішкі мүшелерге, әсіресе балалар ағзасына зиянды екендігін айтады. Бүгінге дейін Еуроодақтағы сауда нүктелерінен миллиондаған жұмыртқа тәркіленіп жойылды. Бірақ тағы миллион жұмыртқа басқа астың құрамына қосылып, өңделіп үлгерген, яғни түрлі тәттілердің құрамында дәл осы зиянды зат болуы әбден мүмкін. NASA Voyager 1 автоматты зондын 40 жылдық мерейтойымен құттықтады. Ғарыш агенттігі Voyager 1 зондына «Біз жұлдыздармен достасқымыз келеді, сіздер жалғыз емессіздер» деген лебізін жолдапты. Бұл сөйлем әлеуметтік желі қолданушыларының арасында ұйымдастырылған байқау қорытындысында дауыс беру арқылы жеңімпаз атанған. Voyager 1 1977 жылдың 5 қыркүйегінде ғарышқа ұшырылды. Сол кезден бері көк тұңғиығынан қажетті сигналдарды қабылдап жіберіп, өз міндетін мүлтіксіз атқарып келеді. 40 жыл бойы тынымсыз жұмыс істеген аппарат бірнеше рет рекордта орнатты. Ол жерден ең қашықта жүрген адам қолымен жасалған нысан саналады. Сонымен қатар автоматты зонд шамамен 21 миллиард шақырымды бағындырды. Бұл ең ұзақ қашықтық саналады, деп жазады агенттік сайты. Voyager 1 аппараты әлі 10 жыл жұмыс істей алады. Қазір зонд ғарыш сәулелерінен қуат алатын магнитометр мен детекторлар секілді іске қосылып тұрған құралдар арқылы ақпарат таратып жатыр, дейді NASA өкілдері. Бұл зонд көптеген ғылыми жаңалықтардың ашылуына түрткі болды. Сонымен қатар күн жүйесінің портретімен әйгілі өңсіз көгілдір дақ фотосында таспаға басты. Зондта жатшерлік өркениет өкілдеріне арналған сәлемдеме жазылған алтын пластинкалар да бар.